Армысыздар қадірмен дағайын, Алау телеарнасында көкейтесті сұхбат хабары. Жақында Ильяс Омаров атындағы Қостанай облысты қазақ драма театрының ұжымы Астана қаласының 20 жылдығына орай қайырымды қаладағы қарлығаштар атты премьерасымен барып қайтты. Айта кету керек, осы 6 қазанда театр 19 театр маусымын бастайды. Біздің студияға шақырған қонақтарымыз осы Қостанай облыстық Ильяс Омаров атындағы қазақ драма театрының актерлары Бақытжан Құрмансейітов және Нұрлан Байшин. Қымбатты қонақтар, сәлеметсіздер ма? Студиямызға қош келіпсіздер. Рахмет. Уақыттарыңыз болып келгендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Міне, гастрольдік сапардан барып оралыпсыздар. Қайырымды қаладағы қарлығаштар деп аталатын ие. Енді жалпы осы жөнінде театр маусымының ашылуы, сол жөнінде айтсаңыздар. Мен енді театр маусымының ашылуы жөнінде айтайын. Нұрлан, сол Астананың 20 жылдығына байланысты біздің театр жақында Астанаға барып келді. Қайырымды қаладағы қарлығаштар деген спектакльмен. Біздің театрдың 19-шы театр маусымының ашылуы 6 қазанда болады. Қазақстанның халық әртісі Ерсайын Төлеубайдың Мәриям Ильяс спектаклімен ашылады. 19-шы маусым. Мен сонда өзі қазақтың бір туар ұлы деп айтсақ қателеспейтін шығармыз. Өзіміздің театрымыздың аты сол атамыздың атымен аталады. Ильяс Омаровтың рөлін сомдаймын. Мәриям Хакимжанованың рөлін сомдайтын театрымыздың анасы Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Шахарбану Есенқұлова. Жалпы енді қазіргі таңда қарап отырсаңыз, кеше үлкен кісілерден, ағаларымыздан естіп отырсақ, тарихқа көз жүгіртіп отырсақ, Ильяс атамыздың қазақтың өнеріне деген көзқарасы өте керемет болған деп айтып жатады. Біздің осы мынау Мәриям рөлін сомдайтын Шахарбану апай сол кезінде Ильяс атамыз министр болып тұрған кезінде бір топ қазақтың балаларын Москваға Щепкин атындағы театралдық училищеге жібереді. Қайыпберген ағаймен Шахарбану апай екеуі сол Москваның Щепкин атындағы театр училищесін бітірген. Соның кезде сол кісілер айтып отырады, Ильяс атамыздың қандай сол өнерге деген көзқарасын өзі келіп, балалардан сұрап, жағдайларын қалай, сонау бір топ қазақтың баласы ауылдан шыққан, Ресейдің астанасы Мәскеуде оқып жүреді, әкешесі алыста, ауыл алыста, студенттік өмірді өзіңіз жақсы білесіз, бірде жетеді, бірде жетпейді. Сондай кезде үлкен қамқор болған атамыз. Енді бұл пьеса туралы айтатын болсақ, айтар ойы, жалпы сол кешегі болды. Бұл спектакльде Алма Оразбаева қамтылған, сол кезде енді тарихи тұлғалардың біразын қамтыған драматург. Айтар ойы көп. Мен өзімен де осы теледидар тамашалап отырған көрермендерге жалпы осы 6 қазан күні қасиетті қара шаңыраққа келіп, осы маусымның ашылуын бізбен бірге бөлісіп, жалпы әртіске, актерға не керек, ең қошеметі ықылас алып көрерменнің. Сондықтан осы теледидарды пайдалана отырып, 6 қазан осы маусымымыздың ашылуына хабарымызды жалғастырамыз. Нұрлан мырза, енді кеше күні кешегі өткен Астанадағы сапарларыңыз жөнінде кеңірек айтсаңыз. Иә, ең алдымен осы 30 тамыз күні Конституция күніне арналып, бірінші осы Жолтай Әлмашұлы драматург жазушының Қайырымды қаладағы қарлығаштар деген пьесасын театр ұжымы алды. Оны Астанадағы Ғабит Мүсірепов атындағы жасөспірімдер театрының режиссері, қазір Қазақстанға танымал жас режиссерлардың бірі Ержан Қауланов деген азамат келіп сахналады. Соны біз 30 тамыз күні театр сахнасында премьерасын жасадық. Сол аталмыш қойылыммен Астананың 20 жылдығына орай үлкен гастрольдік сапар ұйымдастырылды. Соған біз өзіміздің еңбегімізбен, өзіміздің сол мерекелік шашуымыз сияқты ретінде сол аталмыш спектакльді апардық. Астанада енді өте жақсы қарсы алды.
министерстводан, жоғарғы қызметте жүрген азаматтар, зиялы қауымдағы азаматтар келіп тамашалады, өздерінің оң бағаларын беріп жатыр, баталарын берді. Әртістерді жаңағы ынталандыру мақсатында, еңбегінің жаңағы бағалану мақсатында сол Астанада сахнаның төрінде біздің әртістерге, бәрімізге грамоталар, алғыс хаттар берілді. Сол министерствоның атынан және ассамблеяның атынан. Ол да бір біздер үшін үлкен құрмет. Өйткені өнер ешқашанда сатылмайды, өнер бағаланады. Сол өнердің бағаланғаны бізді өте қуантты. Сонымен қатар сол гастрольдік сапарымыз ары қарай Балқаш қаласына жалғасты. 7-8-інде біз Астанада ойнадық, 9-ы күні сол Балқашқа барып өзіміздің спектакльдерімізді көрсеттік. Балқаш қаласында бір таңғаларлық жағдай, бұған дейін театр барып көрмеген екен. Бұл көрермендер тіпті сондай бір қатты ризашылықтарын білдіріп, бізбен бірге спектакль аяқталған кезінде жататын жаңа қонақ үйімізге дейін еріп келіп, әңгімелесіп, өздерінің алған әсерлерін айтып, сөйтіп бізбен сырларын бөлісіп жатыр. Бұл да бір өте қуанарлық жағдай. Сонымен қатар біз балаларға арналған ертегілерімізді де апардық, кішкентай көрермендерімізді де қуанттық. Олар деген тіпті енді айтарға сөз жоқ, олардың эмоциялары, спектакльді көрген кезде қандай айғайшу, бізбен бірге араласып, тіпті сахнаның алдына жақындап кетіп, сондай бір жақсы бір ынтамен көрді, бізді өте жақсы қуантты. Бұл енді гастрольдік сапардағы осындай бір өзіміздің жаңалығымыз болды. Енді спектакль жайында айтатын болсақ, «Қайырымды қалада қарлығаштар» деген пьеса, ол осы Астананың қалай құрылуы, қай жылы ашылғаны, қандай сол Астананың қаншама сәулетті шаһарларды салудағы еңбек, қажыр, соның бәрі сол қамтылған пьесада. Ол пьесада мен ақынның рөлін ойнаймын. Бұнда басты кейіпкер сәулеткер болады. Сол сәулеткер өзінің жаңағы ішкі жан қиналысы, сәулет жаңағы қаланы қалай көркейтем, қандай жақсы ғимараттарды жаңағы салам деген сияқты өзінің ішкі жан күйзелісі болады. Соған ақын демеуші ретінде оған ой тастап кетіп отырады. Жаңағы ондағы бір жақсы сөз ойымда тұр, маған сол қатты ұнады. Ақылды қала, қайырымды, жақсы қала, жақсы тәрбиеші. Сұлу қала, сұлулыққа жетелеуші. Ақылды да қайырымды қала, ізгілікке бастаушы қала деген сөз. Ол Әл-Фарабидің сөзі. Сол сөзді негізге ала отырып, қаланы құрудағы мақсаты, қаланы тек қана сәулетті қылып, адам көрсе қызығатындай қылып салуға емес, ондағы тұрғындардың қалай өмір сүру керек қалада. Иә, қала тұрғынымен көрікті ғой. Иә, шаһарға жаңадан келген адам қайтып өмір сүру керек. Соның бәрі сол пьесада айтылған, көрсетілген. Бұнда ең басты мақсат, қаланы салудағы басты мақсат, қаланың тұрғындарының имани жағдайда өмір сүруі. Діни көзқарастары, дінге деген көзқарастары, соның бәрі жақсы болу, соның бәрі сол пьесада айтылған. Енді барынша сол әрқайсысы өзінің рөлін алып шығуға тырысты. Ешқандай артық сөз болған жоқ, бәрі сол қошеметтерін білдірді. Жақсы бір абыройлы, әсерлі, сондай бір немен, сезіммен гастрольдік сапарға барып қайттық. Бұған дейін жалпы осы Астана тақырыбына қалам тербеген драматургтер болды ма? Астана туралы пьеса жазған, әрине көркем фильмдер жазған, фильмдер білем шыққан Астана туралы. Ал пьеса ол бір бөлек дүние ғой. Астанаға қатысты енді пьеса жазылған жазылмаған туралы енді менде нақты мәлімет жоқ, бірақ Атырау қаласында елбасымыз жайлы қойылған спектакль бар. Енді оның оқиғасының желісі қалай да өрбейтін білмеймін, бірақ мен естідім, сол Атырау қаласында елбасы жайында спектакль қойылған. Оған дейін қалам тартылды ма, тартылмады ма, Қазақ театрының сахнасында қойылды ма, қойылмады ма, ол жайында енді мәліметті біле қоймайды екен. Бұған дейін осы Қостанай сахнасында қойдыңыздар, иә, бұл қойылымды? Иә.
Қостанай сахнасында бірінші рет, алғаш рет бұл қойылып жатыр. Бұған дейін осы қайырымды қаладағы қарлығаштар басқа ешқандай театрда қойылмаған. Осы біздің алғашқы рет осы театрда қойылған. Бұл өзі жақында ғана шыққан пьеса емес екен. Біраз жылдар бұрын жазылған екен. Жазушылар одағында бұл сайысқа қатысып бас жүлден алған пьеса екен. Сондықтан сол пьесаны біздің театрға ұсынып, театр ұжымы құп көріп, сол спектакльді пьесаны сахналадық. Бәрекелді. Бақытжан мырза, енді қандай жаңашылдықтар осы 6-шы қазандағы 19-шы театр маусымына қандай жаңашылдықпен келдіңіздер? Бізде енді қазір шаңырағымызда өте үлкен өзгерістер болып жатыр. Басшымыз ауысып жатыр, келді жаңадан. Жақында көркемдік жетекшісіміз ауысты. Әлия әкімқызы келіп. Осы енді жаңа айтып кеттім. Құдай қаласа 6-шы қазанда біз сол Мәриям Ильяс спектаклімен 19-шы маусымның шымылдырығын ашамыз. Қазір міне жаңа басшы келіп, көркемдік жетекшіміз Николай Васильевич Гогольдің «Женитьба» деп айтады ғой, үйлену комедиясын, соны қолға алып жатырмыз. Алла жазса, Құдай дегенге жеткізсе, осы қазан айының соңында премьерамыз бола ма деген ойдамыз. Қазір сол бәрімізде қызу жұмыстың үстіндеміз. Театрымызға жастар жағы да толқып жатыр. Жалпы Қазақстанның ішіндегі театрлардың ішінде мақтап та, мақтанып та кеудемізді қағып айталамыз. Өйткені бізде алдыңғы толқында бар, ортаңғы толқында бар, жас толқында бар. Бізді фестивальдарға сыртқа шыққан кезде режиссерлардың бәрі бізге қызығып қарайды. Өйткені сендерде барлығы бар дейді. Үлкен жастағы актерлар да бар, орта жастағы актерлар да бар, и жас да бар деп жатады. Сондықтан да Құдайға шүкір, біздің труппа бай, және де қандай классикамен келем десе де, қандай қойылым қоям десе де, біздің ұжымға қорықпай кеп қоя беруге болады. Өйткені кейбір театрларда жастар аз болады, кейбірлерде кішкене ортаңғы буын аздау болады, сосын алдыңғы толқын аздау болады. Оның бәрі бізде бар. Классика бізде бар, Құдайға шүкір, былтыр біз 18-ші маусымымызды театрдың жабылуын Шекспирдің Ромео и Джульеттасымен жаптық. Қанжығамызда театрдың репертуарында классикамыз бар. Сондықтан да өзіңіз айтпақшы, арасында да 70-тен асқан, 80-ге тақап қалған біздің танымал актерларымыз, актрисаларымыз бар. Иә, өзіңіз жоғарыда айттыңыз, Мәриямның рөлін Шахарбану апай ойнайды. Бұл кісі 70-тен асқан, әлі күнге дейін сахнадан түспей келе жатыр. Иә, әрине соларды көрген сіздер бақыттысыздар, солардың ізімен келе жатқан. Театрдың бір кереметтілігі, жалпы мен енді басқа структураны біле қоймаймын, бірақ бізде дербес жасқа шыққаннан кейін пенсияға дейді ғой, ол кісілер міндетті түрде қалу керек. Мен өз басым солай деп шешемін, өйткені Шахарбану апайлар болмаса театрда, Қайыпберген ағайлар болмаса, үлкен кісілер жүр болмаса, онда мен басқаша көрер едім театрда. Сондықтан да ол кісілердің болғаны, ол кісілердің театрда жүргені, әр артында өсіп келе жатқан, енді біз балаларымыз ғой, соларға бағыт бағдар беріп отыруы ол үлкен сабақ қой деп ойлаймын. Оның үстіне жаңағы Қонысбек ағамыз бар театрда. Бірнеше халықаралық және республикалық фестивальдардың жүлдегері Қабділмәжит ағамыз бар. Сондықтан да жаңа айтып отырмын, біздің театр алдыңғы толқынмен да, ортаңғы толқынмен да, жас толқынмен да Аллаға шүкір бай. Өзіңіз Ильяс үлкен сомды тұлғаның рөлін ойнайсыз. Жүрексінген жоқсыз ба? Өзіңіз жұмыс жасайтын ұжым сол мемлекеттің қайраткердің есімін алып отыр. Әрине, ұсынғанда рөлді қандай? Мен өзім ойлаймын, әр актер қандай да болмасын өзіне берілген рөлді толқиды. Сахнаға шыққан кезде, ол репетицияда жүрген кезінде, оның үстінде көрерменнің алдына шыққанда әрине толқу болады. Қорқуы, қорқасың, қарайсың, бұның бәрін Ілияс атамыздың бүкіл жасаған қызметтері, істеген бүкіл жұмысының бәрін қолдан келгенше қарап, соның бәрін үңіліп, соның бәрін тексеріп, әрине жүрексіну болады. Ол мысалға халықтың алдына сондай дүниені алып шығып,
көрермен келет, ақшасын төлейді, уақытын бөлет, сахнаның шымылдырға ашылған кезде, ар жағынан айтар ойыңның бәрін сен көрерменге жеткізуің керек. Оңай дүние емес, мен өзім ойлайым, әр актерға берілген рөл, ол өзі соны соған кіріп, соған жалпы соның бүкіл түп нұсқасына дейін зерттеп барып шығару керек деп өзім ойлайым. Енді оның қаншалықты ойлаған рөлдеріміз шығып жатыр, мен мына рөлді осылай сомдадым, мен мына рөлді осылай сомдадым айта алмаймын, өйткені қалай сомдадық, қалай сахнаға шығардық, оның бәрінің бағасын беретін мәртебелі көрермен бар, мәртебелі халық бар, оның барлығының да жаңағы халық айтады, өздері халық шешеді, қалай болды, қалай ойнады, қалай жеткіздік, мәртебелі көрермен біледі. Түсінікті. Құрметті көрермендер, еске салайық, жақында ғана Қостанай облыстық қазақ драма театрының ұжымы Астана қаласында қайырымды қаладағы қарлығаштар атты премьерамен Астана қаласына гастрольдік сапармен барып қайтқан болатын. Және осы алдағы 6 қазанда театрдың 19 маусымы басталады. Бүгінгі студияға шақырған қонақтарымыз осы театрдың актерлары Бақытжан Құрмансейітов және Нұрлан Байшин. Хабарымызды жалғастырамыз. Нұрлан, енді айтып жатыр, арасында да түрлі образдарды сомдап жатсыздар. Көрермен демекші, бүгінгі күні көрермен қаншалықты ынталы сіздердің өнерлеріңізді көруге? Енді бұл көрермен қаншалықты ынталы деген сұрағыңыз өте актуалды мәселе деп айтуға болады. Қазір театрды жақсы көретін, өз еріктерімен осы спектакльді көрейінші деп келетін көрерменнің саны аз. Бұл ашы да болса шындық. Бірақ енді осындай жағдайда өмір сүріп жатыр екенбіз деп, біз оған қарап жатқанымыз жоқ. Нақты-нақты жұмыстар атқарылып жатыр. Көрерменнің сұранысына ие болады-ау деген біз спектакльдерімізді көрерменнің назарына ұсынып жатырмыз. Біздің театр репертуарға өте бай. Біз осы Торғай өңіріндегі, Қостанай өңіріндегі мықты-мықты тұлғаларды түгендеп шыққанбыз театр. Бәрін сахналап шықты. Абырай десеңіз, Абырай деген спектакліміз бар. Міржақып Дулатұлы десеңіз, Міржақып жайлы спектакліміз бар. Жаңа өзіңіз айтқан Мәриям Ілияс дейсіз бе, ол туралы спектакльдеріміз бар. Сұлтан Баймағамбетов жайлы спектакліміз бар. Негізі театрдың репертуары өте бай. Бірақ енді қазір білмеймін неге екен, бұрынғы қарағанда енді совет үкіметінде кезінде театрда жұмыс істеген актерларымыз, аға әпкелеріміз, аталарымыз айтып жатады, көрермен деген лық толы болып тұратын. Тіпті кім Фарида Шарипова спектакль ойнайды деген күні тіпті есікті сындыруға дейін дайын тұратын деп, сондай бір ынтасы, сондай көрерменнің несі болатын. Енді көрерменнің спектакльге деген сұранысы қаншалықты бұзылып кеткенге кім кінәлі деп айтуға тағы да толық жауап бере алмайтын сияқтымыз. Мүмкін спектакльдің сапасы бұзылып кетті ма, мүмкін көрерменнің талғамы өсіп кетті ма. Енді қазір интернеттің дамыған заманы, кез келген мәліметті, кез келген нәрсені интернеттен қарай салады. Қазір ең жоңы, оңай жолы сол болып кетті да. Үйден шықпай ақ. Үйден шықпай ақ. Қимылдамай ақ дейсіз ғой. Ал енді театр деген ол тірі организм ғой. Онда тірі актерлар ойнайды, тірі сезім болады ол жерде. Көру деген басқа да. Әсер алу деген басқа. Әрине. Құр келіп, ұялы телефонды шұқылап отыратындар да бар. Ондай да көрермендеріміз кездеседі, ұйықтап қалатын да көрермендеріміз кездеседі. Ол енді спектакльге деген өзінің қызығушылығының жоқтығынан деп есептеймін. Өйткені спектакль адамдарға әсер мүлдем етпейді дегенге мен келіспеймін. Спектакль қайткен күнде де адамның көңіліне, сезіміне, жүрегінің түпкіріндегі жатқан бір әлдеқайда жатқан сезімдерді бәрібір оятады. Себепкер болады. Спектакль, өйткені ол тірі. Кино деген халыққа кішкене танымалдылықты тезірек әкелетін бір құрал ретінде қарауға болады. Кинодан соншалықты театрдан алған әсерді, кинодан әсерді ала алмайсыз. Сондықтан да мен қаншама көрермендерге айтам, менің өзім сыныптастарым, достарыма да айтам, театрға келіңдерші, театрға көріңдерші, тек кел, көрші. Ары қарай өзің шешесің. Әрине. Көп достарым сол жаңағы спектакльді көргеннен кейін тіпті ғашық болып, кәдімгідей күнде репертуарды сұрап, сөйтіп хабарласып, спектакль көргісі келіп отырады.
көбісі сол бірет, сол бір адам жасауға кішкені қорғатын сияқты білмейді, театр ұнамайды, түсінбейміз дейді, негізі келіп көрсе, ойлары өзгеретін деп. Әрине, мен Нұрланың сөзіне қосылам. 2000-ші жылдары мен театрға келген кезде, ол кезде ескі ғимаратымыз Кіжіби өлтегі ауданында болды. Қазір енді 18 жылдай уақыт өтті, соның бәріне көз жүгіртіп салып отырсаң. Сіз сол алғашқы ашылған жылдан бері келе жатсыз? Ашылған жылдан бері келе жатырмын. Сол содан бері қазіргі көрерменді салыстырып отырсаңыз, әрине шүкір тәубе деп айтуға болады. Мен бірақ өзім ойлаймын, түбі бәрібір классика мәңгілік деп жатамыз ғой. Сол сияқты театр мәңгілік, театр рухани ортаның үлкен байлығы. Сондықтан да бұл да қазіргі интернетті, телефонда дұрыс та шығар, бірақ түптің түбінде айналып бәрі де сол театрға келеді. Өйткені кітаптан оқыған бір бөлек, телефоннан оқыған бір бөлек, театрдан көрген бір бөлек, экраннан көрген бір бөлек. Сондықтан да театр ол тірі организмнің жері ғой. Сондықтан да Аллаға шүкір қазір енді жастарды қарап отырсаң, кішкене бет бұрыстары жақсы театрға. Бізге де мысалға театрға жас балалар келіп, осылай актер болайық деп едік, осы Алматыға үлкен оқуға түсейік деп едік, арманымыз театрда істеу деген сондай құлшынып, театрға келіп, қонсағалардан, Қабдулмәжит ағадан, Шахарбану апайлардан сабақ алып жүрген балалар жоқ емес, бар. Студенттердің қызығушылары көп. Сондықтан да қазіргі енді көрермен жағын айтып отырамыз, әрине кішкене біз енді қандай да болған менде өз әр спектакльдің өзінің көрермені бар сияқты. Классика жағынан болмасын, комедия жағынан болмасын, трагедия жағынан болмасын, драмасы болмасын. Сондықтан да айтыру шүкір дейміз, тәуба. Жалпы енді байлығымызда бәрі де мәртебелі көрермен ғой. Сондықтан да көрермен болған жерде бізге де жақсы, и көрерменге де жақсы ғой деп ойлаймын. Классика дедіңізге, классикалық шығармаларды қойып жүрсіздер. Сонымен қатар көрермендер қазіргі таңда бүгінгі заманның ағымына сай, бүгінгі заманғы өмір, театр өмір айнасы деп жатамыз ғой, сол көрсететін қойылымдар. Ондай қойылымдар бізде өте көп. Қазіргі заманауи тақырыпта актуалды проблемалар болып жатқан нәрселерді көтеріп жатқан спектакльдеріміз көп. Мысалға айта кететін болсақ, осы жаңа аталмыш спектакльдің режиссері Ержан Қауланов, жергілікті жазушы драматург ақын Ақылбек Шаяхметовтің Өкініш деген пьесасын біз сахналадық. Онда қарттар үйі жайлы мәселе айтылады. Ол да бір үлкен актуалды проблема. Бұл бұған бізге дейін болды, бізге дейін де бола беретін шығар бәлкім. Үлкен мәселелердің бірі. Ол өте әсерлі спектакль. Оны көрген адам енді жанары жасқа толып шығады енді. Тағы да қандай кезге үйленбей жүрген жігіттер мен қыздарға жаңағы айтылатын тоже мәселелер туралы. Боздаған бойдақтар деген біздің спектакліміз бар. Қандай жақсы комедия. Енді жастардың талабына сәйкес спектакльдеріміз де бар, классикалық спектакльдеріміз де бар. Біздің театр көрермендердің сұранысына дайын. Спектакльдеріміз әрқашан дайын, актерларымыз дайын. Жаңағы Бақшан ағамыз айтып өткенде, жоғарғы буын, орта буын, жас буындарымыз бар. Әрқайсымызға өзінің табиғатына келетін рольдерді сомдайтын актерларымыз да дайын, режиссерларымыз да бар. Жаңағы Әли әкім қызы өзінің алғашқы жұмысын бастады. Аллаға шүкір жақсы болып отыр. Бір-бірімізге деген енді жаңа классика. Иә, ол да классика. Жеңет басы енді үйленуі. Осыдан бәленбай мың жыл бұрын жазып кеткен дүние қазіргі таңда актуалды мәселе. Бұл да классика. Сондықтан да бізде былай алып айтқан кезінде көрерменге классикамыз да бар. Қандай жағынан, мысалға жаңағы Ержанның қойған тіл табысқандар спектаклі бар бізде. Ол да қазіргі мынау шала қазақ өз ана тілін дұрыс меңгере алмайтын сол жайында айтылады. Жаңа Өкінішті айтты. Боздаған бойдақтар бар. Ол да қазіргі қыздардың отырып қалуы, жігіттердің үйленбеуі сондай жағынан әлеуметтік мәселеден көп талқыланып жатады. Сондықтан да көрерменге қандай да жағынан болмасын, келіп көріп тамашалауларына болады. Түсінікті. Нұрлан, биыл жастар алдыңыздар ма? Келді ме?
Оқу орындарын бітіріп? Оқу орындарын бітіріп келген жастар бейлғы жылы болған жоқ. Былтырғы жылы, алдыңғы жылдар өте көп жастармен толықтырылды. Алматыдан да бітіріп келген жастар болды, Астанадан да бітіріп келген жастар болды. Мүмкіндігінше жұмысқа алып, қазіргі таңда жақсы жұмыстарын атқарып жатыр, өздерінің шығармашылық жұмыстарын шыңдап, актерлық қырларын ашып, сахнада төселіп жатыр. Оларды ортаға тарту, қолдау? Иә, енді кез келген оқу бітіріп келген актер бірінші жұмысқа кірген кезінде өзінің кішкене қорқынышты сезімдері болады. Үлкен актерлардың алдында қалай өзімді көрсете аламын деген өзінің ойлары болады. Сол мақсатқа келген кезінде жаңағы атап өткен Қайыпберген аға бар, Шақырбан апайымыз бар, Қоныс ағамыз, Қабдеш ағамыз бар. Сол кісілер өздерінің өмірлік тәжірибелерімен бөлісіп сахнаға үйретіп жатады. Оның үстінде режиссер өзінің ақылын айтып жатады. Актерді актерлық қырын әлде де ашу мақсатында режиссер көп жұмыс істейді актермен. Өйткені кейбір актерлар өзінің табиғатының ішкі психофизикасының қаншалықты дәрежеде екенін, өзінің мүмкіншілігінің қаншалықты дәрежеде екенін білмеуі мүмкін. Соны режиссер сол қырларын ашып, керемет актерді дайындап шығарады. Түсінікті, құрметті қонақтар, студиямызға келгендеріңізге рахмет. Бізге берілген уақыт аяқталып қалды. Құрметті көрермендер, еске салсақ, бүгінгі студия қонақтары болған Қостанай облыстық қазақ драма театрының актерлары Бақытжан Құрмансейітов және Нұрлан Байшин болатын. Айта кету керек, театр 6 қазан күні 19 театр маусымын бастайды. Келіңіздер, көріңіздер демекпіз. Мен сіздермен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.